Қайырлы кеш, ардақты ағайын. Аптада болған айтулы оқиғалар мен маңызды жаңалықтар. Апталық шолу бағдарламасында. Сіздермен бірге Мағжан Ахмадина және бүгінгі хабарымызда. Өлкемізге туристерді қалай тартуға болады? Облыс әкімінің бас болуымен өңірде туризм саласын дамыту жайы қаралды. Біреулер жасап, ал келесілері сындырып әлек. Қаланы көріктендіру жұмыстарына кімдер кедергі келтіруде? Жаздың бір күні қыстың мың күніне азық, сондықтан күзде мол өнім алу үшін дайындықты ертеден бастаған абзал. Жаңа орта, жаңа өмір, теріскеге түстіктен қоныс аударған ағайынның тұрмысымен өңірде оқып жатқан серпіндіктердің жағдай қалай, оларға қандай жеңілдіктер көрсетілуде. Теріскей ежелден аграрлы аймақ болып саналады. Бірақ кейінгі кездері өңіріміз өндіріс саласында өркендетуді мықтап қолға алды. Облысымыздың климаттық жағдайына қарамастан, бізде туризмді де дамытуға мол мүмкіндіктер бар. Алтай қысы бар, есесіне жазы қысқа болатын өлкемізде 16 ерекше бақылауға алынған табиғи аумақ бар. Өңірімізде тарихымызбен, мәдениетімізден сыр шертетін 600 ескерткіш мемлекет қорғауына алынған. Теріскейде 16 киелі жер анықталса, соның 6-ы республикалық картаға енгізілген. Өлкеміз ежелден өзінің сұлу табиғатымен танылған. Сондықтан қазіргі таңда өңірімізде туристерді тарту жұмыстары қарқында жүргізіліп жатыр. Нәтиже бар. Жыл өткен сайын облысымызға келетіндердің қатары артып келеді. Өткен 3 жылда өлкемізге 61 елден меймандар келген екен. Дені Ресей, Украина, Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан және германдық демалушылар. Тіпті теңіз жағалауларымен танымал Түркияның өзінен де аймағымызға туристер қатынайды. Сондықтан біздегі нысандардың жағдайын Анталия, Анкарадағы демалыс орындарына жеткізбесек те, тым болмаса қалыпқа келтірген абзал. Өйткені олардың бүгінгі жағдайы сын көтермейді. Мұны туризм саласын дамыту жайы қозғалған жиында облыс әкімі Құмар Ақсақаловта атап өткен болатын. Өткен жылы барлық туристік базаларды араладым. Санитарлық талаптар сақталмаған, іштері кір, лас, кейбірінің ғимараттары ескі. Адамдар бізге демалуға келеді, ал сондай жерде демалыстарын қалайша өткізбек, адамдарды қалай шақырмақшысыздар. Егер шынымен осы салада еңбек етемін дейтіндер болса, онда кемшіліктерді түзетсін. Туристер баратын орындар таза, әдемі әрі қолжетімді болған жөн. Шынымен де, біздегі туристік орындардың сыйқы әзірге осындай. Әрине, барлығына бірдей топырақ шашуға болмайды, бірақ бұл көпшілігіне тән ортақ проблема болып отыр. Ал жалпы өңірге келетін туристер негізінен Есіл, Тайынша, Шалақын, Қызылжар және Айыртау аудандарына қатынайды екен. Соңғысында жасалып жатқан жұмыстар жайлы айтар болса. Аудан әкімінің сөзінше бүгіндері мұнда мәдени тарихи, емдеу сауықтыру, спорттық, аңшылық және балғаулауға арналған демалыс орындары бар. Бір сөзбен айтқанда, не істеймін десең, өз еркің. Тарихымды танып білемін дегендер Қарасай мен Ағынтай батырлардың мемориалдық кешеніне соғып, Шоқан Уәлихановтың әжесі Айғанымның қонысы мен мұражайына баралады. Тағы Ботай қонысындағы қазба жұмыстарында көруге мүмкіндіктер бар. Ал денсаулығын түзеп, сауығып қайтамын дегендер үшін ауданда солнечный вип демалыс базасы жұмыс істейді. Нысан туристерді жыл 12 ай қабылдап, оларға емдік бағыттағы бірнеше қызмет түрін ұсынады. Келешекте олардың саны артпақ. Ал саятшылық құрып балғаулаймын дегендерге Воробьев және Махметов жеке кәсіпкерліктері жағдай жасап отыр. Жалпы айыртаулықтар ішкі туризмді дамыту үшін 12 бағыт әзірлепті.
В районе функционирует 37 объектов туризма, в том числе. Ауданда 37 туристик нысан бар. Солардың 4-еу балаларға арналған сауықтыру лагерлері. Өткен жылы 30 000 турист келді. Көрсетілген қызметтері 34,5 миллион тенгені құрады. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 51% жоғары. Былтыр демалыс базаларын қалыпқа келтіру үшін 106,5 миллион тенге бағытталды. Сөйтіп 53 жазғы үй қолданысқа берілді. Ал биылғы жылы құны 411 миллион тенге болатын 10 жобаны жүзеге асырмақшымыз. Айыртау ауданындағы туристік базаларға ортақ проблема инфрақұрылымның жоқтығы. Оны жиынға қатысқан туроператорлардың өздері де айтуда. Сондықтан биыл жолдарды жөндеуге қыруар қаржы бөлініп отыр. В этом году вам выделили рекордную сумму. Биыл аудандағы жолдарды жөндеуге рекордтық сома 3,2 миллиард тенге бөлінді. Бұл туристік нысандарға барар жолдарды қалыпқа келтіруге жеткілікті. Сондықтан 100% қамтылуы тиіс. Әрине, барлық күре жолдарды бір уақытта жөндеу мүмкін емес. Негізінен көп шоғырланған және бір-біріне жақын орналасқан туристік базаларға апарар жолдар жөнделеді. Айыртау ауданының әкімі кездесуге мықтап дайындалыпты. Оны көрсеткен слайдтарынан ақ көруге болады. Тіпті интернеттен өздеріне ұнаған жобаларды жүктеп алған. Бірақ Исмановтың бұл ұсыныстары қолдау таппай, Құмар Ақсақалов барымызда базарлық қылу керектігін ескертті. Вот эти красивые картинки, я попросил бы коллег всех использовать только свои картинки, давайте свои презентации. Фотосуреттерден бұл жобалардың ауқымды қаржыны талап ететіндігі көрініп тұр. Ондайлар бізге керек емес. Ең бастысы келушілер үшін таза әрі қауіпсіз болса жеткілікті. Сондықтан суреттерді өзге жерлерден көшірудің қажет жоқ. Өзімізде барды қанағат етіп қалыпқа келтірейік. Теріскей көлдерінің көптігі бойынша елімізде бірінші орында тұр. Бірақ солардың да әлеуетін дұрыс пайдаланып жүрген жоқпыз. Тіпті Есіл өзенінің өзінде біздер балық аулағаннан басқа түк бітірмейміз. Бірақ басқа да қызықты қызмет түрлерін ойлап табуға болады. Дәл солай аңшылық, саятшылықты да дамыту қажет. У нас доля туризма. Туризм саласы экономикада 0,3% құрайды. Бұл 3,5 миллиард тенге. Сондықтан әлі де болса саланы дамыта түсу қажет. Біз өзімізге тиесілі жұмыстарды жасап та жатырмыз. Ендігі кезекте туристік орындарды жарнамалау қажет. Интернетпен жұмыс жасалсын. Облыстағы дәмхана, мейрамхана мен қонақ үйлер талапқа сай болғаны жөн. Алдағы уақытта қалада 6-7 жақсы деген қонақ үй пайда болады. Олар кәдімгідей әлемдік стандарттарға сай жұмыс істемек. Облыс орталығына да туристер көптеп келеді. Сондықтан шағарымызды қалыпқа келтіру шаралары жасалуда. Көше бойында әдемі жасыл желек отырғызылып, архитектуралық композициялар бой көтереді. Энергия үнемдейтін шамдар мен цифрландыру жүйелері қосылған аялдамалар орнатылуда. Жаңа тұрғын үйлер, әлеуметтік нысандар салынып жатыр. Бүгіндері өндірістік аймақты қалыпқа келтіру шаралары да қолға алынған. На город ложится большая нагрузка. Облыс орталығына түсетін жүк салмақты. Барлығын біздер бюджет есебінен істеп жатқан жоқпыз. Көбі кәсіпкерлердің демеуімен жасалып жатыр. Көгалдандыру шаралары, ағаштар мен бұталар отырғызу бірыңғай архитектуралық стилде жүргізілуі тиіс. Бұл шаралар тұрғындарға кедергі келтірмегені де маңызды. Халық арасында өндірістік аймақ деп аталып кеткен ауданды да абаттандыру қажет. Ескі кәсіпорын ғимараттарын жөндеп, оларға инвесторларды шақырып жатырмыз. Әлі де бұл аумақта сыйқы кеткен нысандар жетерлік. Сондықтан қазір өндірістік өлкедегі кей кәсіпорын иелері өздеріне тиесілі ғимараттарын қалыпқа келтіру жұмыстарын бастап кетті. Кейбірі тіпті нысандарын ашық, жасыл, қызыл түстерге бояп, ерекше реңк берген. Олардың суреті тіпті Инстаграм парақшаларында да жарияланды. Бүгіндері кей баспаналарды да осылай әрлеу жұмыстары жүргізілуде. Осылайша сұрғылт тартқан облыс орталығы әдемі шаһарға айналмақ. Бұл ретте айта кететін тағы бір жайт бар. Ол көше сиқын кетіріп тұрған бос жатқан жерлер мен кедейдің шапандай жұлым-жұлым болған ескі ғимараттар. Олар қазір қаңғыбастардың тұрақты мекен жайына айналған. Бір қызығы, олардың барлығының қожайындары бар. Бір кездері жерлерді сатып алғандар қазір не өздері, не өзгеге ол жерде жұмыс істеуге мүмкіндік бермей отыр. Облыс орталығындағы Астана көшесі 38 мекен жайында орналасқан үйдің бір бөлігі осымен бірнеше жыл бойы қоршаулы тұр. Есесіне тұрмыстық қалдықтар мен зиянды заттарға толы. Тіпті бұл жер қараңғы түскенде нашақорлар мен қаңғыбастардың тұрақты жиналатын орнына айналып үлгерген дейді пәтер иелері. Хозяева в данной территории я не знаю. Қараусыз жатқан бұл орынның нақты кімге тиесілі екендігін білмеймін. Әрине, бұл жағдай осында тұратын тұрғындарға қолайсыздық тудырудан. Өзге ауылдарға сүйсініп таңырқай қарайсың. Ал біздегі ахуал мынадай. Құзырлы органдар тиісті шаралар қолданса екен деген тілегім бар. Көтерме бөлшек сауда орталығының маңындағы мына бір жылдам әзірленетін тағамдар дүңгіршегі дәл жолдың бойында орналасқан. Жылжымалы нысанның санитарлық талаптарға сәйкестігі күмән тудыратыны айтпаса да түсінікті.
Ал мынау Астана мен Абай көшелерінің қиылысынан алыс емес жердегі құрылыс нысаны. Бір қызығы, аталған жер телімінде екі бірдей ғимарат бой көтеруі тиіс екен. Біріншісінде балмұздақ сататын дәмхана, екіншісінде сауда-саттық орнын ашу көзделіп отырған көрінеді. Ал мына бір жердің жыры тіптен бөлек. 2006 жылы кәсіпкер белгісіз бір себептермен халық көп жүретін аумақты өз меншігіне иемденіп алған. Болашақта бизнес иесі үш қабатты дәмхана салуды жоспарлап қойса керек. Жер телімінің астынан жылу трассасы мен электр желілері бойлай өтетіндігінен құлағдар тұрғындар ғимарат құрылысына түбегейлі қарсы. Үйдің тұрғындары қарсы, мына жерде салынып атқанда. Сотқа берген, сот бір екі рет шешімге келді, оны қарсы. Құрылысты алу керек. Абай көшесін бір сквер істесек деп, мына біздің бәрі тұрғындар өзіміз қараймыз. Баспана тұрғындар бірнеше рет қала басшысы мен облыс әкімінің жеке қабылдауына барып базыналарын айтыпты. Заң бойынша қызылсыздықтың бойында кескеген құрылыс жұмыстарын жүргізуге тыйым салынған. Сол себептен баспана иелері мұндай жер телімдері сот арқылы мемлекет меншігіне қайтарылса дейді. Жалпы Петропавл мәдениеті мен туризмі дамыған, көрікті іскерлік орталыққа айналуы тиіс. Сондықтан қазір шаһарымызда көріктендіру жұмыстары қарқын алған. Қаламызда обсерватория, аквапарк, оранжерея, бірнеше мұражай мен заманауи сауда орындары және демалыс базалар бар. Бұл нысандар әрине облыс орталығына келушілердің назарын өздеріне аударар хақ. Тағы 2015 жылдан бастап спорт сарайы жұмыс істейді. Онда да қысы жазы коньки тебемін деушілерге есік ашық. Ал жуырда Петропавлда зәулім теннис орталығы ашылмақ. Ол да қалаға келген меймандардың міндетті түрде баратын орнына айналады. Мамандар, оқушылар сарайы ашылса, туристер қатары еселеп артады деп отыр. Өйткені, онда балалардың қызығушылығын оятатын IT технологиялар мен заманауи кинотеатр орын теппек. Жалпы бүгіндері қай салаға болмасын, цифрландыруды енгізу маңызды болып отыр. Сондықтан өткен жылдан бері шаһарымызда энергия үнемдейтін шамдар орнатылуда. Ал осы аптада орталық көшеге смарт орындықтар қойылды. Олардың ерекшелігі жайлы келесі материалымызда. Мына орындық өзгелерінен ерекше, өйткені қала тұрғындары бұл жерде демалып қана қоймай, ұялы телефондарын да қуаттап алады. Орындықтың бүйіріне күн энергиясы арқылы жұмыс істейтін және гаджеттерге қуат беретін бағанасы іске қосылған. В городе Петропавловске установлены 4 смарт-лавочки. Бұл орындықтар Беларусь елінде Бренч Бенч фирмасында жасалған. Қаламызға осындай 4 орындық жеткізілді. Кез келген уақытта телефоныңызды қуаттай аласыздар. Арнайы қондырғы арқылы тегін Wi-Fi таратылады. Смарт орындықтар емен ағашынан жасалған. Сондықтан да су өткізбейді. Тіпті аптап ыстыққа да қақаған аязға да төзімді. Ал күннен қуат алатын батареялар шынымен қапталған. Әр орындық 2 USB портпен жабдықталған. Оған қоса тағы 3 телефонды сымсыз қуаттауға болады. Бұл орындықтар бірден теріскейліктердің көңілінен шыққан сыңайлы. Біздің қаламызда осындай орындықтарды қойғанымызға өте қуаныштымыз. Өткені біздің жастарымызға өте ыңғайлы. Әр уақытта да біз телефондарымызды зарядтай аламыз және де осындай біздің қаламызға жеткеніне, осындай біздің қаламыз дамып жатқанына біз жастар қуанамыз. Это возможность зарядить телефон. Ұялы телефондарымызды енді далада қуаттап, интернетте тегін отыра аламыз. Жаңа технологиялар бізге де жетті. Смарт орындықтарды орнаттық деп аузымызды жауып үлгермедік. Ал сол уақытта бұзақылар олардың біреуін қиратты. Интернетте сол күні-ақ суреттер қаптап кетті. Бәз біреулердің істеген бұл әрекеті әрине ойға қонымсыз. Осылайша жергілікті әкімшілік шаһардың архитектуралық келбетін жақсартып, қайтсек облыс орталығын қалыпқа келтіреміз деп әлекке түсіп жатса, бұзақылар бәрін бүлдіріп әлек. Осы уақытқа дейін талай рет бәз біреулер көше шамдарын сындырып, орындықтарды қиратты. Әдеметіп орнатылған шыны аялдамаларды сындырды. Тұрғындар үшін жасалып жатқан ыңғайлық неге еріккеннің ермегіне айналуы тиіс? Олармен күрес қалай жүргізілуде? Және бұзақылар тағы нені қиратып үлгерді? Саят Ермек зерттеу жүргізіп көрді. Ендеше әріптесім әзірлеген материалға зер салайық.
Осыдан бірнеше жыл бұрын Петропавлдың бас көшесі абаттандырылып, көз сүйсінер кейіпке енген болатын. Алайда тұрғындардың қуанышы көпке созылмады. Даңғыл бойына орнатылған игіліктердің дені көп ұзамай қиратылды. Бұның бәрі бойында сарқып тұрған күшін қайда жіберерін білмеген бұзақылардың ісі. Жабайлардан жәбір көрген нысандардың көшін 2016 жылы бас көшеге қойылған мына заманауи жарық бағандары бастап тұр. Орнатылғалы бері олардың 24-ті сындырылған. Алайда жазаға тартылғандар 4 есеге аз. Шамдарды қиратқан үшін жергілікті полицейлер былтыр 5, ал жыл басынан бері бір бұзақыны ұстаған. Сотқарлардың қолы ұлттық нақышта безендірілген құлумбаларға да жетіпті. Айыптылар табылмаған соң бұл нысандарды қалыпқа келтіру міндетін қалалық әкімдік өз мойнына алып отыр. Текущем году планируется. Быйыл бағандар мен клумбаларды жөндеуді жоспарлап отырмыз. Жұмыстар мамыр мен маусым айларында басталады. Бюджеттен қарастырылған қаражат сомасын әзірге айта алмаймыз. Ал бұл былтырғы жылдың жаңалығы, былайша айтқанда елордалық стильде таза әйнектен жасалған аялдамалар. Әрқайсының құны шамамен 1 миллион теңге. Тек олардың да ғұмыры ұзақ болмады. Жергілікті бұзақылардың құрбанына айналған аялдама әйнегінің сынықтарын қала бойынша жиі кездестіруге болады. Шаһарда мұндай аялдамалардың 199-ы орнатылған. Мир, Сүтішев, Пушкин және Парк көшелеріндегілері қиратылған. Бұл әрине толық тізім емес. Қала бойынша қойылған бейнекамералардың көмегімен тәртіп сақшылары аялдамаларды жайратқан сотқарлардың былтыр 8-ін, ал биыл әзірге 2-уін жауапқа тартыпты. Әлі жазаланбағандары жетерлік. Мұндай құқық бұзушылықтардың 90% көшедегі камералардың көмегімен және жол патрульдік полиция батальонының кезекшілігі барысында анықталады. Жалпы жарық бағандар мен аялдамаларды сындырған азамат әкімшілік кодекстің 434-ші бабына сәйкес 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді, не 10 күнге қамалады. Егер құқық бұзушылық фактісі қайталанса, азамат 15 тәулікке темір торға тоғытылады. Объективке түсіп қалған бұзақлардың бәрі жатқылықтарын тентек суға тойып алып жасаған. Ең сорақысы мас боп бағандар мен аялдамаларды сындырғандардың арасында кәмелетке толмаған бір жеткіншек бар. Қалай болғанда да мастар сындырған әйнектер қалпына келтірілуі тиіс. Жаса жарнама жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісім шартқа отырдық. Бұл компания аялдамаларға жарнама орнатумен айналысады. Құжаттың аясында жарнама орналастырғаны үшін серіктестік сынған әйнектерді өз қаражаты есемен алмастыруы тиіс. Ал вокзал мен Конституция көшелерінің маңына орнатылған мына аялдамалар болса, Ресейдің Новосібірінен арнайы әкелінген. Нысандардың бір-біреуі 9 миллион теңге тұрады. Бұл аялдамалар қалалық әкімдіктің балансында емес. Себебі оларды жергілікті Экосевер серіктестігі шаһарға сыйға тартты. Сәйкесінше, оның сырт келбеті мен техникалық жағдайына да дәл осы компания жауапты. Тек әзірге серіктестік өзіне жүктеген міндетті тиісті деңгейде атқармай келеді. Жоспар бойынша жылы, ыңғайлы, жабық әрі ақылды болуы тиіс аялдамалар қазір бұл талаптардың біріне де сай келмейді. Ал іші қаңғыбастардың панасына айналған. Енді алда келе жатқан қауырт маусым. Көктемгі егіс науқанына дайындық барысы жайлы айта кетсек. Бұл өңірдің жеремген диқандары 4 миллион 154 мың гектар алқапқа дән сіңірмекші. Оның 2 миллион 663 мың гектарына бидай тұқымдас өнімдер егіледі. Жүргізілген әр тараптандыру шараларының арқасында бұл өткен жылмен салыстырғанда майлы дақылдар алқабы 41% өсіп, 1 миллион гектарға дейін ұлғайды. Тағы картоп пен көкөніс алқабы 2 есеге артпақ. Бүгіндері қажетті шаралар жасалды. Енді шамамен 2 аптадан астам уақыттан соң өңір алқаптарында жұмыс қызбақ. Сол уақытта егіс даласына түрлі модификациялы 13662 трактор, 16000-нан аса тұқым сепкіш және 1147 жоғары өнімді егістік кешендері шықпақ. Күзде жақсы өнім алу үшін жерге тыңайтқыштарды сіңірудің де маңызы зор. Биыл ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер оның 109 мың тоннасын алуға келісім жасасқан. Қазір шаруашылықтар қауырт маусымға соңғы дайындықтарын пысықтап жатыр. Мәселен, Мамлют ауданындағы Андреевка СК компаниясы машина техника паркін жаңартып, егістікке қажетті тұқым және минералды тыңайтқыштарды әзірлеп қойған. Серіктестікте болған тілшіміз толықтырсын.
Андреев КСК серіктестігі көктемгі дала жұмыстарына 90% дайын. Биыл аталмыш компания машина трактор паркын 80%-ке жаңартыпты. Сепкіш агрегаттар мен МТЗ тракторларын сатып алған. Мұндағылар өнімділігі жоғары техникалардың арқасында маңызды науқанды мерзімде атқаруға болады деп есептейді. Өткен жылы 120 миллион теңгеге жаңа техника алдым. Машина трактор паркы, тұқым және дәрі сепкіш агрегаттарымен және МТЗ тракторларымен толықты. Биылда осы мақсатқа 150 миллион теңге жұмсамақшымын. Техникаға кеткен қаражаттың бір бөлігі субсидияланады. Жалпы жерімген дихандарға мемлекет қолдауы жақсы. Серіктестіктегілер жанар жағырмай тұқым мен минералдық тыңайтқыштарды қажетті көлемді дайындапты. 300 тонна бидай тұқымы әзір. Мұндағылар егістікке негізінен 10 бұлық 35-38-дің екінші және үшінші сұрыптағы тұқымын пайдаланады. Биыл Андреев КСК компаниясы майлы дақылдарға тиесілі алқаптарды ұлғайтпақшы. Рапс также 7. Үстіміздегі жылы 400 гектарға рапс, 1300 гектарға зығыр, 2000 гектарға бидай себеміз. Жем азық дақылдары тағы бар. Жалпы серіктестікте тұқым қоры жеткілікті. Жақында ылғал жабу жұмыстарын атқарамыз. Алдымен жерге жем азық дақылдарын, кейін бидай, сұлы және арпаны сіңіреміз. Жыл сайын ауыспалы егістік әдісін қолданып жүреміз. Күн райы оң қабақтанатса, Андреев КСК компаниясы көктемгі егіс жұмыстарын мамырдың 20-сы бастап, маусымның 5 аяқтауды жоспарлап отыр. Маусымдық шаруаға шамамен 50 шақты адам тартылмақшы. Биылғы қыс қарға сараң болып, жерге дән сіңіремін дегендерге аса қолайлы болмады. Бірақ бұл жақсы өнім алуға кедергі болмауы тиіс дейді ғалымдар. Сондықтан қауырт маусым қарсаңында Солтүстік Қазақстан тәжірибе станциясының мамандары биылғы егістік науқанға арналған ұсыныстарымен бөлісті. Аталған кәсіпорын өкілдері алқаптардағы ылғалды дұрыс пайдалана отырып, тұқым себу жолдарын түсіндірді. Әр өнімді егу уақытында нұсқап отыр. Өткен күзде Солтүстік Қазақстан облысында аса көп жаңбыр жаумады. Оның үстіне қалың қар да түспеді. Мұның барлығы теріскелік жерінген диқандардың мол өнім жинауларына кедергі келтіруі әбден мүмкін. Өйткені қазір алқаптардағы ылғалды мөлшері 40-45 миллиметрді ғана құрайды. Тек өңірдің Қызылжар, Айыртау мен Мағжан Жұмабай сынды аудандарындағы жағдай ғана көңіл көншітеді. Ол жақтағы егістік алқаптардағы ылғал мөлшері 130-170 миллиметрдің аралығын құрап отыр. Бұны шаруалар дұрыс пайдаланған жөн. Яғни уақытында жерді өңдеп, тұқым сепкендер абзал. По весенним полевым работам должен быть направлен. Ылғал мөлшері аз болғандықтан оны сақтай отырып егін егу қажет. Ол үшін алдымен сәуір айының соңында алқаптарды бораналаған дұрыс болады. Бұл арқылы танаптардың бетін тегістеп, жердің астыңғы бөлігін кеуіп кетуден сақтаймыз. Кейін жерді тағы да арамшөптермен түрлі зиянкестерден қорғау мақсатында да өңдеу керек. Өйткені өскіндер топырақтағы бар нәрді сорып алады. Мұнымен іс біткен жоқ. Солтүстік Қазақстан тәжірибе станциясының зертхана меңгерушісі Елена Федоренко диқандарға егістік науқан алдында алқаптарды тағы да бордынлап өтуге кеңес береді. Бұл жердегі ылғалды жоғары көтереді. Осыдан соң бірден дән еккен жөн. Бидайды мамырдың 15 мен 30 аралығында сепкен дұрыс. Оның өзінде кеш және орташа пісетін тұқымды егу қажет. Ал ерте жетілетін арыздықты сәл кейінірек ексе де болады. Ерте пісетін тұқым сортын маусымның 5-іне дейін себуге болады. Ол орақ науқаны басталғанша өсіп үлгереді. Ал кеш жетілетін дәннің дайын болуына 3 ай мерзім қажет. Жаз жаңбырлы болса, тіпті 100 күннен де аса уақыт керек. Бұл өнім сапасының жоғалуына әкеліп соғады. Қазгидромет мамандарының мәлімдегеніндей, сәуір айында жаңбыр нормадан көп жауып жатыр. Температура да қалыпты болады деп отыр. Ал мамырда жауын мөлшердегідей түседі деп күтіледі. Енді майлы дақылдарды егу мерзіміне келейік. Рапс пен зығыр тұқымын мамырдың 12-сінен бастап себуге болады. Істі айдың соңына дейін аяқтаған жөн. Чтобы почва для посева была хорошо выровнена. Рапс пен зығырды егер алдында топырақтың беті тегіс болуына көңіл бөлу қажет. Тұқымның тереңдігіне де мән берген жөн. Рапс дәнін 2-3 сантиметр тереңдікке еккен дұрыс. Егер де көктемгі дала жұмыстары кеш болып жатса, тұқымды 5-6 сантиметрге себу керек. Ал бұршақ пен жасымықты мамырдың 18 мен 27 күндер аралығында егу қажет. Өйткені бұл дақылдар құрғақшылыққа төзімді болып келеді. Солтүстіктің тұрғындары соңғы жылдары азайып барады. Негізінен бұл Ресейге қоныс аударып жатқандардың артуымен байланысты. Ал оңтүстікте керісінше өсім қарқыны күшті. Халық тығыз орналасқан, демографиялық потенциалы жоғары аймақ. Бұл әрине жақсы,
Алайда мұның да өзіндік әлеуметтік қиындықтары барын жасыруға болмас. Жұмыс орнының тапшылығы, орташа жалақы мөлшерінің төмендігі, баспаналы болудың қиындығы. Осылай жалғастырып айта беруге болады. Осынау түйткілді шешіп, теріскей мен түстіктегі жағдайды реттеу үшін. Оңтүстік өңірлер халқын жұмыс күші жетіспейтін өзге өңірлерге жіберу жобасы. Осыдан 3 жыл бұрын қолға алынды. Сөйтіп, алғашқы жылы өлкемізге 136 отбасы көшіп келсе, өткен жылы 181 жанұя қоныс аударған екен. Биыл бұл сан еселеп артпақ. Мамандардың айтуынша, үстіміздегі жылы 690 отбасына қабылдау алуға квота берілген. Әзірге солардың 50 ғана көшіп келіпті. Оларға мемлекет тарапынан қолдау көрсетілуде. Жұмыспен қамтылып қана қоймай, баспана жалдап тұрушыларға да көмек берілген. Тіпті кейін үй сатып алуға да қолдау жасалмақ. Бұдан бөлек барлық жол шығыны өтеліп, қоныс аударушы отбасылардың әр мүшесіне 35 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 84175 теңге көмек беріледі. Ол мақсатқа бұл облысымызда 258,4 миллион теңге бөлінген екен. Еліміздің жылы өңірлерінен ең суық аймағына келген жандардың бүгінгі хал жағдайы қалай? Оны тілшіміз Берік Қасен біліп қайтты. 31 жастағы Василий Веселов келешекке мал шаруашылығын мықтап қолға алмақшы. Осыған дейін Жамбыл облысында тұрған. Ол жақта шабындық жайымдық жерлер аз болғандықтан солтүстікке келуге келісіпті. Былтырдан бері жұбайы екеуі Мамлют ауданына қарасты Андреевка СК серіктестігінде жұмыс істейді. Аталмыш компанияның директоры Серали Шариповтан қарызға 900 мың теңге алып, қаржыға баспана сатып алған. Ал мемлекеттен берілген субсидияны мүйіздері қарамен ұсақ мал сатып алуға, өзге де қажеттіліктеріне жаратыпты. 5 баласы бар, 4-еуі мектепке, кенжесі балабақшаға барады. Маған өлкенің табиғаты қаттынады. Ауылдағы адамдар бізді жылы қабақпен қарсы алды. Балаларым мектептегі қатарластарымен достасып кетті. Қазір спорттық үйірмелерге барып жүр. Андреевка СК серіктестігінің директоры Серали Шарипов басқа қоныс аударушыларға да жұмыс беріпті. Өйткені мал шаруашылығында білікті кадрлар қажет дейді кәсіпкер. Мы помогли приобрести дом. Ауылға көшіп келген отбасылардың бала шағаларын мектепке, балабақшаға орналастырдым. Отын, көмір, шөппен қамтамасыз еттім. Көрші Бостандық ауылынан 2 қоныс аударушыны жұмысқа алдым. Олар Дүнген ұлтының өкілдері, ішімдікке салынбайды. Жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайды. Бостандық ауылынан келіп жұмыс істейтіндіктен оларға арнайы көлік бөлдім. Ахмет Химамов Жамбыл облысынан былтыр көшіп келген. Қазір оған К-700 тракторы сеніп тапсырылған. Бүгінде өзге әріптестермен көктемгі дала жұмыстарына әзірленуде. Ахмет Химамов: «Ес білгелі жерде жұмыс істеп келемін. Сондықтан бұл іс маған таңсық емес», дейді. Алдағы уақытта да ауыл шаруашылығында бел жазбай тер төкпекші. Әзірге 30 мың теңге жалақысын місе тұтып жүр. Получили 860 тысяч. Мемлекеттен 860 мың теңге субсидия төленді. Қаражаттың жартысынан астамын үй алуға жұмсадым. Жеке баспанам, отбасым Бостандық ауылында. Қазіргі істеп жүрген жұмысым өзіме ұнайды. Ұжым тату, сәл аяқтан тұрып алғаннан кейін мал және бағбандық шаруашылықтарға бет бұрмақшымын. 5 балам бар, 4-еуі Бостандық орта мектебінде білім алып жүр. Ахмет Химамов бала шағасын қазақ мектебіне берген. Себебі аталмыш білім ошағынан бірнеше алтын белгі иегері түлеп ұшқан көрінеді. Оқушы санының аздығынан мектеп 2 жыл бұрын жабылып қала жаздапты. Қазір жағдай біршама түзелген. Оған осы қоныс аударушылар да септесіпті. Мәселен, соңғы 2 жылда Бостандық ауылына 9 отбасы немесе 33 адам көшіп келген. Ал мектеп оқушыларының қатары 20 баламен толығып, жалпы саны 63-ке жеткен. Тағы қоныс аударушы отбасылардың 10 баласы шағын орталық пен даярлық топтарына барады. Күнгейден келгендерге білім беру қоры және кәсіпкерлердің қаражаты есебінен ыстық тамақ тегін беріледі. Олардың ата-аналары мектепке, жергілікті шаруашылықтарға жұмысқа алыныпты. 6-шы сынып оқушысы Ақжол Садыржан үйіне қуанып келе жатыр. Абай оқулары байқауының аудандық кезеңінен 2-ші орын алыпты. Дарынды жеткіншек ата-анасын жақсы бағамен қуантып, кіші іні қарындастарына үлгі болып жүр. Бостандық ауылының көркем табиғатына тамсанғаны соншалық, Ақжол тіпті ол жайлы өлең шумақтарын жазыпты. Ай өскен талғайын, жырымды саған арнайын, Бостандық ғажап ауылым, көркіңе сенің тоймайын. Ақжолдың әкесі Әниет Садыржан қазақ мектептерінің жабылғанына қарсы. Сондықтан оңтүстікте жұмысы жүрген туысқандар мен таныстарын өңірімізге тартпақшы. Әзірге жұмысқа орналаспапты. Отағасы бастапқыда ауылдың малын бағып, күнелте тұрамын дейді. Ең басты бір нәрсені ұмытып барамыз да, мен соны айтқым келеді. Бүткіл Қазақстан халқына, бүткіл қазақ, әрбір қазақ айғайлап тұрып айтқым келеді. Біз басқа жақта
талдық демес. Осы өз отанымыздағы қазақ мектептерін жауып жатқан мен жаныма қатты батады. Мұғалымдар жақсы, ұстаздар жақсы. Әкімшілікте көмектесті. Менің балаларым қуанып барып, қуанып келеді. Оқу программалары сондай жақсы екен. Оқу құралдарына дейін солай. Тіпті былай не болса киім-кешек бәріне көмектесеміз. Ыстық тамақ деген. Биыл Босандық ауылына тағы бірнеше отбасы қоныс аударады. Осыны естіп алған жергілікті жұрт 50 мың теңгеге өткізе алмай отырған баспаналарын күрт 1 миллион теңгеге қымбаттатып жіберіпті. Сондықтан жуық арада тұрғындарды баспанамен қамту қиындау болуы мүмкін. Оларға жағдай жасауға біз дайынбыз. Сондықтан әлі келем деген тағы үш семья деді, солардың үйлерін біз алдын ала көрдік, иелерімен сөйлестік. Сөйлесіп көріп, әлі екі ойлы болып жүр олар. Нақтылы жыртып беру деген сияқты дайындап беру. О жағына біз еш уақытта қарсылық көрсеткен жоқпыз, көмектесеміз деп. Бостандық ауылына 4 отбасы келсе, келесі оқу жылында елді мекендегі мектеп тағы 15 оқушымен толықпақ. Жалпы үстіміздегі жылы Мамлют ауданының әкімдігі оңтүстік Қазақстан облысынан 59 отбасыны көшіріп әкелуді жоспарлап қойған. Бүгінде 9 жанұя қоныс аударыпты. Бұл бағытта іске асып жатқан тағы бір тың жобалардың бірі – серпін бағдарламасы. Ол Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанның әлеуметтік жаңғыруы. Жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам бағдарламасынан кейін бастау алған еді. Содан бері мыңдаған жас тегін біліммен қамтылып, еліміздің солтүстік өңірлерінде оқу оқып жатыр. Алғашқында халық бұл жобаға сенімсіздікпен қарағаны рас. Бірақ қазір барлық күмән сейілді. Бүгіндері жұрт серпін 2050 әлеуметтік жобасы туралы жан-жақты хабардар. Осы бағдарлама арқылы балаларының білім алып, жұмысқа орналасуын қалайтын ата-аналар көп. Оған дәлел алғашқы жылы мемлекеттік грант үшін бір орынға 5 талапкер бақ сынаса, кейінгі жылы 7, кейде тіпті 10 адамға жеткен. Бұл бағдарлама бойынша жоғарғы оқу орындарында білім алуға бөлінген мемлекеттік гранттарды еленген жастар шәкіртақымен, жатақханамен толық қамтамасыз етіледі. Олардың барып қайту темір жол шығындары төленеді. Жастардың оқу бітірген соң қиналмай жұмыс тауып, өздерінің әлеуметтік тұрмыстық жағдайларын жақсартуына толық мүмкіндігі бар. Республикадағы көптеген білім ордаларында жоғарғы курс студенттерін жатақхана мен қамтамасыз ету өзекті болса, серпін жобасы бойынша оқуға түскен қыз-жігіттерге оқуды бітіргенге дейін орын жайы үшін алаңдамауға болады. Ал жоба аясында колледждерге оқуға түскен жастарға жасалатын жағдай тіпті жақсы. Оларға жылына екі рет жол шығындар төленіп, қыстық киімдер алуға қаражат бөлінеді. Күніне үш мезгіл ыстық тамақ беріледі. Колледж студенттерінің білім ала жүріп, өндіріс орындарында жұмыс деп, табыс табуына мүмкіндік бар. Серпін жобасы бойынша мамандық алудың аясы кең. Педагогикалық, ауыл шаруашылығы мен ветеринария, техникалық, тіпті медициналық бағыттар бойынша жастардың білім алуына жол ашылып отыр. Ал биыл өңірге осыдан бірнеше жыл бұрын келген серпіндік жастар оқу бітірмек. Жергілікті білім ошақтарын тамамдағандарда өңір кәсіпорындары мен ұйымдарына жұмысқа тұрғызып, оларды баспана мен қамту қажет. Бұл мәселелерді шешу амалдары облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен өткен жиында талқыланды. Биыл өңірдің оқу орындарын серпін бағдарламасы аясында білім алған 300-ден астам студент тәмамдағалы жатыр. Сәйкесінше алда оларды жұмыспен қамту мәселесі туындайды. Қазіргі таңда көпшілігі түрлі кәсіпорындарда өндірістік тәжірибеден өтіп жатыр. Қазіргі таңда Есіл ауданы Покровка селосында орналасқан Жәлел Қизатов атындағы Есіл ауыл шаруашылық колледжінің ветеринария мамандығының 4-ші курс студентімін. Дәл қазіргі уақытта мен аудан орталығындағы ветеринарлық станцияда мемлекеттік диплом алды тәжірибемді өтудемін. Құдай қаласа оқуымды бітіргеннен соң осында жастар тәжірибесі арқылы жұмыс жасаймын деген ойым бар. Автокөліктерге техникалық қызмет көрсету және жөндеу мамандығы бойынша оқимын. Солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінде. Жұмысты әкімдік тауып береміз деп отыр. Соған үміт артып отырмын өзім. Ауылдық жерге барғым келмейді, осы қалада істеймін. Жиын барысында Құмар Ақсақалов жұмыс берушілермен сөйлесті. Олар колледж, университет түлектерін еңбекпен қамтуға дайынбыз дейді. Жағдай жасалса, жастар да өңірімізде қалып, келешекте түрлі салада бел жазбай еңбектенуге әзір екендіктерін айтты. Бірі қаланы, басқалары ауылды жерлерді таңдапты. Араларында отау құрғандары бар. Данияр Шаданов былтыр үйленген. Қазір келіншегімен және 11 айлық баласымен Жәлел Қизатов атындағы Есіл ауыл шаруашылығы колледжінің жатақханасында тұрып жатыр екен.
шаруашылық және бау-бақты және ландшафты құрылыс мамандығын бітіріп, орман шебері дипломын алдым. Қазіртенде Есіл орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесінде жұмыс жасап жатырмын. Келіншегімде осы жұбайымда ветеринар мамандығымен оқиды, серпін бағдарламасымен. Келешекте отбасымызбен, осы солтүстік өңірмен отбасымызды тығыз байланыстырып, осы жақта еңбек етіп қалсақ па деген ойымыз бар. Өңір жетекшісі балалы болған серпіндіктерге тегін баспана салынатындығын жеткізді. Жоғары потенциалы бар ауылдарда, сол жақсы ауылдарға біз тегін сендерге үйді көтеретін боламыз. Өзіміздің күшімізбен. Ол бюджеттің ақшасы емес, ол кәдімгідей біраз келісімдеріміз бар. Құмар Ақсақалов ауылды жерлерге барған жастарды баспанамен қамту шараларына болса, жергілікті кәсіпкерлерді тарту қажеттігін тілге тиек етті. Ал облыс әкімінің өзі серпіндік түлектерге ментор атанбақ, яғни ол жас мамандарға ақыл кеңесін беріп, тәжірибесімен бөліспекші. Тіпті жастардың жұмысқа орналасуын да өз бақылауында ұстамақ. Өңір жетекшісі мемлекеттік органдардың басшыларын, бизнесмендер мен кәсіпорын директорларын да серпіндік түлектеріне ментор болуға шақырды. Сондай-ақ аталған бағдарламаның қатысушылары оқуларын тәмамдаған соң да мемлекет қолдауына ие бола алады. Олардың бір жыл бойы мемлекет қаражаты есебінен үй жалдап тұру мүмкіндіктері бар. Бірден келіп, үйді сатып алуға немесе баспана мәселесін шешіп алуға қиындау. Сондықтан бір жылдың ішінде біз 20 минималдық есептік көрсеткіш көлемінде ол бүгінгі күні 48.100 теңге қалада жалдап алуға, үйді жалдап алуға неше төленеді. Ай сайын. Бірақ қана бір жылға төленеді. Оған қоса жан басына 84 мың теңге субсидия қарастырылған. Бұл жеңілдікті жастар бір жылдың ішінде пайдаланып үлгеруі тиіс. Одан кейін мемлекеттен көмек тоқтатылады. Осы орайда облыс әкімі негізгі күн көрісінен бөлек бизнеспен айналысып, қосымша табыс табуға болатынын айтты. Бұл ең құнарлы жер, барлығы да өседі. Қаншама көлдеріміз бар, өзендеріміз бар. Мемлекет барлығын жасап беру керек деген талап қояды кейбіреулер, ондай талап қоюға қажет емес шығар, ол дұрыс емес шығар. Оны да кәдімгідей мемлекеттің біраз мүмкіндіктерін пайдалануға өздеріңіздің де кәдімгідей біраз еңбектену керек шығар деп есептеймін. Солай емес пе? Алдағы уақытта бәрі ойдағыдай болып жатса, серпін бағдарламасымен келген жастар отбасыларын осында көшіріп алып келмекші. Өңір жетекшісі оңтүстік аймақтардан келгендерге жергілікті атқарушы органдар тарапынан да барынша қолдау көрсетіледі деді. Күні кеше елордамыз Астана қаласында елбасының төрағалық етуімен Қазақстан халқы ассамблеясының 26-шы сессиясы өтті. Бейбітшілік және келісім сарайында болған дәстүрлі шараның биылғы күн тәртібі бөлек, тақырыбы ерек болды. Биыл 5 әлеуметтік бастама, қоғамның әлеуметтік бірлігінің тұғыры тақырыбы қаузалды. Жиынға өңірімізден 20 делегат қатысты. Ардақтағайын өткен 7 күн осындай оқиғалармен есте қалды. Алдағы аптадан тек жағымды жаңалықтар күтеміз. Аман, сау болыңыздар!